Бүгін Алматыда таңғы сағат 6-дан кете Сәтпаев және Желтоқсан көшесінің қиылысында атыс болды. Travel Express компаниясының қос қызметкері мына бір Toyota Caldina көлігіне отырмақ болғанда қарақшылық шабуыл басталған. Белгісіз ақпарат көздеріне сүйенсек, қарақшылар 4 миллион теңгені алып кеткен. Ақша тасымалдаушылардың бірі жарақат алып, екіншісі көз жұмған. Қазір осы оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 96-шы бабы 2-ші бөлімі бойынша іс қозғалды. Қарақшылық шабуыл жасаған адамдарды іздестіру және олардың түр-түсін анықтау ішкі істер департаментінің қызметкерлері айналысуда. Алдағы уақытта қандай да бір осы оқиғаға қатысты жаңалықтар болатын болса, біз қосымша мәлімдейміз. Куәгерлердің айтуынша, отты қарудан 5-6 рет оқ атылған күдіктілер азиялық ұлт өкілдері көрінеді. Әуе және теміржол билеттерін сатумен айналысатын компания өкілдері оқиғаға қатысты қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Мы никаких вам не дадим. Это надо вам в Керемет, в головной офис. Здесь мы ничего не слышали. Аман қалған Travel Express компаниясының бір қызметкері бірден қалалық 4-ші ауруханасына жеткізілді. Дәрігерлер 1,5 сағат уақыт алған операцияның сәтті өткендігін айтады. Десе де, қауіптің беті әлі қайтпапты. Өміріне қауіп төніп тұр, өйткені оқ жарақатпен жарақаттың өзі өмірге қауіп төніп саналады. Екі жерінде оқ тиген, кеуде қосынан және сан аймағынан. Екеуінде де алынған жағдайы қазір реанимацияда ауыр халде. Оқ қашқандардың аты жөнін күштік құрылымдар тергеу ісіне байланысты әзірге жасырын ұстауда. Күдіктілерді ұстау үшін барлық күштің жұмылдырылғанын мәлімдейді.